Эко-акция «Таза Казахстан» стартовала в Алматинской области. Пятая неделя масштабной акции проходит под девизом «Мөлдір Булак». Жители, общественники, волонтеры и молодежь во главе с акимом области провели субботник по очистке окрестностей реки Исык. Отметим, что с начала акции «Таза Казахстан» в ней приняли участие более 500 тысяч жителей региона. Они провели колоссальную работу по уборке территорий и дворов, благоустройстве историко-культурных памятников, посадке деревьев, а также по очистке берегов рек. Енді бүгін біз осы «Мөлдір Бұлақ» акциясын осы көлден бастағанды жөндеп көрдік. Өйткені бұл өте маңызы зор көл, ол бір жағынан ауызсу. Екінші жағынан біздің осы суармалы жерлерді қамтамасыз ететін көл, үшінші жағынан біраз каскад ГЭС-тарымыз бар. Жеке кәсіпкерлерде болған, былтыр сот арқылы бұны қайтарып, мемлекет меншігіне қайтардық. Енді көлдің жағдайын көріп тұрсыздар, біраз жерін құм басып кеткен, оның бәрін тазалау жұмыстарын біз бастаймыз, оны жоспарлап отырмыз. Кейіннен фильтрация жүріп жатыр, су шығып жатыр осы көлден, о жақтарын дұрыстауымыз керек.